кейбір мороженыйларды жеуге болмайды. Неге? Өйткені олардың ішіне мысалы мороженыйға желе қосылады. Желе, іркілдек зат. Анау сіз өзіңіз құр сүтті қайнатып, оған бал қосып, араластырып, жаңағы мұзға қатырсаңыз, ана мороженый сияқты болмайды. Өйткені анау бір-біріне жабыспайды ғой. Кілегей сияқты бір-біріне жабысып тұру керек. Сол кілегей болып жабысып тұру үшін оған ең оңай жол желе қосады. Ал ол желе көбінесе хайуанның затынан жасалынады. Ең арзан түрі доңыздікінен жасалынады. Доңыздың терісі еріген екен, холодец болады ғой, созылып. Сол холодец болады да, жаңағы созылып тұратыны содан мороженыйдың, жаңағы бір-біріне әдемі болып. Немесе арзан түрінің тағы біреуі, жоқ, біз животное происхождение десе, біз жей алмайтындығымыз содан. Тіпті ол доңыздың етінен болмаса да біз жемейміз желені. Себебі ол мал бісмилля деп сойылмаған болуы мүмкін. Өлексе де болуы мүмкін. Өлген малды да жаңағы жақсылап аппаратқа салып жібереді да, желе қылып алып, оны күйдіріп, бір нәрсе қылып дайындап қояды. Ол бәрібір адал болмайды. Сондықтан желе тек қана біз жейтініміз шөптен жасалған желелер бар. Агар деген шөп бар. Теңізде өседі. Сондай шөптен жасалғандар болса, желені жеуге болады. Біздің жақ теңізге өте ұзақпыз, океанға. Ондай нәрселер бізге келуі қымбаттау. Сол үшін біздің жақта желелер басқаша болады. Мен бір шетін ғана айтып жатырмын. Осыған ұқсайтын тамаққа өте көңіл бөліңіздер. Неге? Сіздің ішкен, жеген тамағыңыз сізге тамақ қуат болады. Ол қанға сіңеді. Соның себебінен ет пайда болады. Соның себебінен сізге энергия, күш-қуат келеді. Ендесе сол күш-қуат арамнан келсе, және сол қаныңызға сіңсе, оның жауабы бар екендігін ұмытпаңыз Құдайдың алдында.